Мен Тоқашбокин атындағы номер 41 орта мектебінің 10 сынып оқушысы Алман Арай. Бүгінгі менің бейне жазбамның тақырыбы Сорбұлақ көлінің Ақши ауылы халқына тигізетін әсері. Сорбұлақ су қоймасы Алматы қаласының солтүстік батысында орналасқан тұйық қазан шұңқыр. Ол қаладан шыққан лас суларды жинап, тазалау үшін қолданылады. Сорбұлаққа солтүстігінен Қаскелең өзенінің бір тармағы құяды. Жағалау бойында қамыс өскен. Көлді биіктігі 10-15 метр болатын құм төбелер қоршап жатыр. Шығысында Қаратөбе шоқысы орналасқан. Батысымен Күрт-Ақши автомобиль жолы өтеді. Енді Сорбұлақ көлінің экологиялық жағдайы мен Ақши ауыл халқына тигізетін зиянын айтсам. Сорбұлақ көлі қазіргі таңда ең лас көл болып саналады. Ол қаладан шыққан лас суларды жинағандықтан, суда тіршілік ететін балықтардың да жағдайы мәз емес. Тіпті қазірдің өзінде адамдар Сорбұлақ көлінен балық аулап, оларды сатып жатыр. Бұл дегеніміз ең нашар көрсеткіш. Яғни көлдегі балықтарды жеген адам түрлі ауруларға тап болуы мүмкін. Ақши ауылына тигізетін зиянына келер болсақ, көлдің суының көп болғаны соншалық, егер қойма маңында қуатты жер сілкінісі болса, онда Ақши ауылын су басуы мүмкін. Бұл жағдайдың алдын алу үшін Сорбұлақ көлінен канал арқылы суды Күрт қоймасына жеткізіп, және жол бойы суды лазерлік агрогидромодуль жүйесін қолдану арқылы залалсыздандыру керек.